саламатсыздар ма Азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Дүниежүзінде және Қазақстанға жақын аймақтардағы маңызды оқиғалардың кейбірінен хабардар болыңыздар. Украинаның шығысындағы антитеррорлық операцияға қатысатын әскерлер бір айлық дайындық кезеңін аяқтады. Оларды Ұлыбританиядан келген инструкторлар жаттықтырған. Украина сарбаздарының қорғанысты бұзу мен жаралыны құтқару бойынша көрсеткен өнерін Ұлыбритания қорғаныс министрі Майкл Феллі мен Украина қорғаныс министрлігінің өкілдері тамашалады. Бұған дейін Украина президенті Петр Порошенко елдің шығысындағы әскердің саны екі есе көбейіп 60 мыңға жететінін айтқан. Украина үкімет өкілдерінің дерегінше елдің шығысында қақтығыс аймағында 40 мыңға жуық сепаратист соғысып жүр. Арменияда ресейлік солдат Валерий Пермяковтың соты басталды. Ол Гюмрі қаласындағы армян отбасының 7 адамын өлтірді деп айыпталған. Ресейдің Гюмрідегі 102-ші базасында бір айдай ғана борышын өтеген 19 жастағы сарбазға әскерден қашты, қаруды заңсыз сақтады деген айыптар да тағылған. Валерий Пермяков бүгінгі сотта жауап беруден бас тартты. Ол бұған дейінгі берген жауабынан армян отбасын өлтіргенін мойындаған сөзінен де айныды. Биыл 12 қаңтар күні Гюмрийде Аветисян отбасының 7 мүшесі, олардың арасында 2 кішкентай бала қасақана өлтірілген соң ол қылмысқа қатысты ресейлік сарбаз Валерий Пермяковқа айып тағылған. Гюмрийдегі қылмысқа қатысты оқиға армян қоғамында наразылық туғызып, шеруге шыққан мыңдаған адам Валерий Пермяковты Армения әділет органдарына беруді талап еткен. Пәкістанның солтүстігінде Хайбер Пахтунға провинциясында жүздеген оқушы шеруге шықты. Олар биліктің мешіттер жанындағы мектептерді жабу жоспарына наразы. Сыбат өңіріндегі Менгора қаласындағы оқушылар мешіттер маңында 30 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан 4-ші сыныпқа дейін білім беретін мектептерді жабуға қарсы. Аймақ билігі биыл тамыздан бастап бұл мектептерді жабуға, ондағы оқушыларды үкіметтік мектептерге ауыстыруға бұйрық еткен. Билік ол мектептердегі оқушының аздығы мен мұғалімдерге жалақы төлеу мәселесін сылтау еткен. Сыбат аймағындағы ондай 93 мектепте 2000-дай бала оқиды. Оңтүстік Кореяның астанасы Сеул қаласында жүздеген адам Жапония елшілігі алдында наразылық білдірді. Олар 2-ші дүниежүзілік соғыс кезінде Жапонияның мыңдаған кәріс әйелдерін әскери борделдерде зорлықпен ұстағанын айтып, Токионың ресми түрде кешірім сұрауын талап етті. Тарихшылардың дерегінше 2-ші дүниежүзілік соғыс кезінде империялық Жапон армиясы 200 мыңдай әйелді әскерге жыныстық қызмет көрсетуге мәжбүрлеген. Олардың жартысына жуығы кореялық қыз келіншектер болған. Қазір Оңтүстік Кореяда ол әйелдердің 47-сі ғана тірі. Солардың бірі 86 жастағы Ли Юн Су. Жапония кезінде керең болса да қазір еститін құлағы бар. Жапония кезінде соқыр болса да қазір көретін көзі бар. Бізден кешірім сұрап, өтемақы төлеу керек дейді ол кісі. 1910-1945 жылдары Корей түбегін иеленген Жапония соғыс кезінде биліктің кәріс және Қытай қызгеншектерін әскери борделде жұмыс істеуге мәжбүрлегенін растаған. Бірақ Токио жәбірленушілерге өтемақы төлеуден бас тартқан. Сеулдегі бүгінгі шеру кезінде жиналғандардың бірі өзін өзі өртемек болды. Бірақ полиция оны дер кезінде байқап тоқтатып, жедел жәрдем шақырды. Кореяда Жапония оккупациясынан құтылғанның 70 жылдығы 15 тамыз қарсаңында мұндай акциялар жиі өте бастады. Акробат Ник Валленда Америка Құрама Штатының Висконсин штатындағы стадион үстінде керілген арқамен жүрді. Ол 475 метрлік жолды 33 минутта кесіп өткен. Ник Валленда халықаралық Гиннес рекордтар кітабына бірінші рет енген спортшы. Ол бұған дейін Чикаго қаласындағы екі зәулім үйдің арасында тартылған арқан бойымен көзі байлаулы күйде әрі-бері жүріп өткен. Ол Аризона штатындағы Үлкен Каньон шатқалына керілген темір трос арқылы өткен алғашқы адам атанған. Ниагара сарқырамасының үстіне тартылған арқанан да аман өткен. Спортшы 7 аталарынан бері ұшатын Валлендалар деген атпен танымал әулеттің ұрпағы. Оның бабасы Карл Валленда мен тағы бірнеше туысы арқаннан құлап мерт болған. Жаһан жаңалықтарының бүгінгі реті осындай болды. Хабарымыз Азаттықтың сайты мен ұялы телефонға арналған қосымшасынан YouTube арнасынан да көре аласыздар. Тағы жүздескенше аман болыңыздар.